Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен бірге өте дәмді болып шығатын, ешқандай маринадты қажет етпейтін тауықты духовкада пісіретін боламыз. Видеодан қарасаңыздар, қараңыздар, өте дәмді корочкасы алынып, ішінің еті енді ауызда еритін болады. Міндетті түрде осы рецептпен сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып, қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Қонақтарыңызды ұялмай қарсы алатын боласыздар. Ал ендеше бастайық. Бізге ол үшін бір тауық, бір пачка тұз және бір картоп қажет болады. Ендігі кезекте тауықты жақсылап, ішін, барлық жерін тазартып, артық жерлерін алып тастап, осылай салфетканың көмегімен құрғатып аламыз. Толықтай құрғатып аламыз. Ендігі кезекте ішіне картопты салатын боламыз. Картопты салғаннан кейін екі аяғын осындай фольгамен орап, байлап қоятын боламыз. Себебі піскендіктен аяқтары ажырап кетуі мүмкін. Қанаттарында міне осындай фольгамен жақсылап түйіп шығатын боламыз. Себебі қанаттары тез пісетін болғандықтан күйіп кетуі мүмкін. Қанаттарын барлығын осылай фольгамен орап аламыз. Ендігі кезекте формамызға сапалы пергаментный бумаганы төсеп алып, үстіне бағанағы тұзымызды төсеп жайғастырып шығатын боламыз. Қолымызбен кішкене тегістеп жіберсек те болады. Енді жаңағы дайын болған тауығымызды осы тұздың үстіне қоямыз. Жақсылап жайғастырамыз. Мінекей біздің тауығымыз дайын. Ендігі кезекте қызып тұрған пешке, алдын ала қыздырылған пешке 200-220 градуста 80 минутқа салып алатын боламыз. Міндетті түрде алдын ала қыздырып алыңыздар. Біздің мінекей 80 минутта тауығымыз осылай болып піседі. Қараңыздар, сыртының өзі ешқандай көшеден сатып алмайтын боласыздар. Күтірлеп, әдемі болып шығатын болады. Енді аяғындағы фольгаларды алып тастаймыз. Қанатын барлық жердегі фольганы алып тастап, қонақтарымызға ұсына берсек болады. Отбасыларыңызды осындай керемет, ерекше тағамдармен қуантыңыздар. Өте дәмді болып шығады. Біз отбасымызбен үнемі жасап жейміз. Сіздер де жасап көріңіздер. Қазақша контенттің дамуына үлес қосып, каналыма тіркеліп, қоңырау батырмасын басып, қолдап отыруды ұмытпаңыздар. Алда көптеген қолжетімді керемет рецепттерді бөлісетін боламын. Сіздермен болған Нұрия Амангелді. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Келесі керемет видеоларда жолыққанша қош сау болыңыздар.